Балдар не істеп жатыр екен? Балдар үй ойнап жатыр да? Үй ойнап жатсыңдар ма? Иә. Сәлем. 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 Үйлерін қарайық Санат пен Санжардың. Мына үйлері коттедж ғой. Ой. Ой. Не істедің? Сындырдың ғой. Ясно. Коттедж мынау, екі этажды үй салыпты екеуі. Терезесі бар, горкасы бар, да? Горкасы бар. Мынау ататын пистолеті. А, пистолеті бар ма? Ана машинаны түсіріп тастаңызшы, неге үстіне қойып қойдың? Мешать етіп жатыр. Осындай подаркіге осындай ойыншық әкеліп берді бізге. Күшті екен да? Санжар, ойыншығың сенің күшті ма? Иә. Санжар, саған ойыншығың ұнай ма? Ұнайды. Мынаны баса, музыка шығады. Мына батарейкасы отырып жатыр екен да уже. Қайсы бүйтіп қоямыз? Мынау болады. Иә, иә. Қазір көрейікші бүйтіп. Көрейік бүйтіп. Не, мынау күшті екен. Қазір пирог пісіп жатыр, Санат. Қазір пирог пісіріп жатырмын, пирог беремін сендерге, иә? Иә. Не, мына машина күшті екен, прям ап-ауыр екен еще. Тө, машина екен осындай. Подаркіге бізге сыйлыққа алып келіп берді осы машинаны. Анау сағат оятатын. Күшті прям андай. Басатын кнопкалары бар. Санат акуланың ішіне адамын салып қойды, Санжар. Мындай ауызы бар, бүйтіп ашылады, ішіне адам салып қойды. Санат, Санат, сен тағы соткаңды алдың ба? Иә. Көзің ауырады ғой, көп қарауға болмайды телефонды. Как всегда, сотка шұқылап отырады Санат. Ойын ойнап. Қой, давайте, балдар, пирог пісті, давайте пирогпен шай ішеміз, да? Иә. Пирогпен шай ішеміз ба? Иә. Онда пирогпен шай ішіп алайық, сосын влогымызды жалғастырамыз, да? Иә.